Барлық әлем прикольшкен сәлем достар, қалайсыңдар? Бүгін біз Камила екеуміз менің ескі видеоларымды қарайтын боламыз. Достар, өткенде менімен видео жақсы просмотр жинатты, так что осы видео вообще одан да күшті просмотр жинаса, одан да көп лайк жиналса, в общем, часто түсіретін боламыз. Да? Да. Барлық әлем Айдекеновадан сәлем. Бұл ойындаршы нөмірде, естественно, ойындаршы нөмірде деген. Меня каждый раз раздражает, то, что Си уходит что-нибудь. Не анау бұтында гамашса? Прикол, не? Шашыңды айтса, Рональдо болып соға. Задумался о жизни. Күшті монтаж жасапсың, я? Базырақ. Ема мен мынандай кезде. Нешедесің мына жерде? 13-14. Базырақ. Менің 13-14 жастағы фоткамды прикрепить етші мына жаққа. 14 жаста бұның 13-14 жаста түрі қандай болды, менікі қандай болды, вообще, да, капец. Да, видео запись болып тұрмын, аха. Surprise, motherfucker. Им тоже по 13-14. Да. На туре? 12, Базырақ. 13. Ну, қандай болады екен. О, күшті монтаждапсың, бірақ ема базырақ. Сонда. Я, прикольно. Но кринж емес, скорее всего, но восхищение. Ой. Шушып кеттің ба? Прикольно. Қасқара бір прикол болады. Ема, немене подъезд обосранный вот. Сондай подъезд. Да точно подъезд ба? Ема, актер ғой. Типа, ана неден алған ба, типа. Базырақ. Ема, базырақ. О, базырақ. Лайк. Рэби глаз. Менің обзорым. Рэби глазға Алиэкспресстен заказ берген. Қасқара. Сливки шоуды қарайсың сен қазір. Эти придумали в 2020 году люди дома утром. Ну, менікі де ғой. Бүгін Қытайдан осы бір кішкентай мешок келген екен. Линолеум үстіне түсіретін ба? Оның ішінде осындай линзалар бар екен. Біріншісі бұл Рэби глаз. Соны тексеріп көрейік. Былай қарап отырсақ, келгенде GoPro деген сияқты камераға ұқсап тұр. Негізі бар ғой, GoPro ақша жұмсағанша осыған ақша жұмсаған жақсы. Де GoPro мен Рэби глаз сравнивать етіп тұрсың ба? GoPro дейтін ана сенде болған камера бар емес, да? Көріңіз. Біріншісі Рэби глазбен, яғни линзамен, ал екіншісі Да ты что? айырмашылық бар екенін көріп тұрмыз. Келесісі бізде микро линза, яғни микроскоп сияқты линза. Базырақ. Қараңыз, қандай керемет. Қандай керемет. Не екен білесіз бе? Керемет. Ол кәдімгі губка. Керемет. Мынау жемпір ма? Жемпір ма мынау? Нет, ты ошибаешься. Бұл шапка. Ал егер оның қасында линзаны жалғасақ, дымды өзгермейді. Камераға әсер етпейді. Сенесіз бе? Соның барлығын 2-3 теңге сатып заказ Сенем, брат, болады. сенем. Ол кәдімгі халява десек болады. Осы товарды алғыңыз келсе, сілтемесі төменде. Ал, чао. Тебе платили за рекламу? Уф, бәлі, кринжавать етіп кеттім ғой. Сұрақ жауап қараймыз бұрынғы менің. Конечно, кринжен щегол сенің аяқты. Ойбай. Интро изменился уже. Базырақ, я, Дима жасапсың. Хай, привет, сәлем. What's up, my nigga? Bonjour, привет. Ассаламу алейкум. Қалайсыңдар достар? Бүгін мен сендердің жауаптарыңызға Что за N-word? Ты что, расист? Жарасын.
сұрақ қоямын. Бүгін мен сендердің сұрақтарына жауап беремін. Иә, мен қазір бұлдан отырған шығарсыңдар енді сұрақ жауап қаша шығады деп. Бұл да dedim. Түрі қарыз кісті өзінің түрі. Ол маған бір түр. Арт саған сап берген ба біреу? Жоқ, өзім салдым. Өзіме фотошоптан салдым, иә. Базы жоқ. Күшті Рубрика. Бірақ мен осы сұрақ жауапта ерекше сұрақтарды ал, ендеше бастайық. Ал бірінші сұрақ. Сен адасып көрдің бе? Мен де адасып көрдім негізі. Кезінде 7-6 или сондай жастада. Мен де адасып көрдім. Какой-то шетелге шығып келдім деген сияқты. Пойыз жерді, мына пойыздар жүр, вагондар. Сол жақта адасып көрдім. Ақырында мені машинамен тауып алды. Зәурім. Еба, мен енді вспомнил это. Прикинь, мен ұмытып қалдым ол воспоминанияны. Ұшып кетті ғой кәдімгідей. Вообще болған зат болған. Сен красавчиксың ба? Мен сондай сұрақты өзіме күнде қоямын. Қараңызшы, кім онымен жүргісі келеді? Сен монтажда қалай жасайсың? Мен жүргім келеді. Сен красавчиксың. Мынандай түрді қарат жады. Красавчик. Баяғы кезде есіңізге түсірдіңдер ме? Енді сразу айтып тастайын. Мен монтажды Sony Vegas Pro 12-ші версиядан монтаждаймын. Ал превьюді Photoshop C6-дан монтаждаймын. Photoshop'таймын. Енді сондай сұрақтарды қоймайтын шығарсыз. Сенің акун бар ма? Акун деген тағы бір күн ұмытып кеткен шығар. Аку деген шығар ол. Иә, бар ғой, міне. Келе ғой. Мұнда монтаж тоже қатырсың. Иә, жақсы ақу. Сұрақ, кішкентай кезінде нешеде болдың? Кішкентай кезінде нешеде болды? What the fuck? Чё за сұрақ? Отбасында неше адам бар? 6 адам бар. Жасың нешеде? Жасым 13-те. Комментария жазбай ақ қойыңдар. Ой, ұқсамайсың ғой, жасың 13 түрін жамай ғой, бірдеме білмей. Жазбай ақ қойыңдаршы. Кім саған жазып түрі жаман деп түр кісті ғой өзінің. Ертең красавчик мужлан болады, көрде тұрыңдар сөйтіп жазғандар деп. Қаншада болдың? Сенің есіміңді кім қойды? Менің есімімді атам қойды. Сенің жақындарың қалай атайды? Шурик, Нурик. Сені еркелете ме? Еркелететін шығар енді, андасына еркелетті. Қалай? Солай. Маған Томи деп сәлем жолдашы. Томи, сәт. Ты Иманалиева деп. Өзімізге өтті дейсің. Сәлем. Атаң кім? Танысайық, Нұрболат. Досың нешеу? Азқайгал. Көп емес. Өзіңді әдемін деп ойлайсың ба? Қараңызшы. Жаныңа тиетін Ой. Ты құттай кетінен самоирония бар ма бірдеңе ғой, Нұрболат? жағдайлар. Міне, жақсы сұрақ қойдым. Подписчиктер, адамдар, көрермендер, фанаттарым. Мысалы, сіз маған ВК жазасыз ғой, қашан видео шығады деп, бірақ ондай сұрақ жазбауға тырысыңызшы. Және осындай менің каналыма тіркеш, мен саған тіркелем деген. Тағы бар ғой, міне осы адамдар түсінбей маған жазады, мен сенің подписчигімін, бірдеме жазады да. Ол маған сөйтіп жазып отырғанда менің қолым бос емес болады. Мен оған жазамын, қолым бос емес. Сол үшін басталады. Кеш демеші дене. Не боқтап отырсың? Ал не мынау? Прическаны айтайын. Роналду болып сол. Иногда подписчик болып, сосын барып хейтер болып кетеді, сондай болып кетеді әйтеуір. Причем қол бос емес кезде жазады. Маған сәлем жолдашы. Бән сәлем. YouTube саған несімен ұнайды? Себебі бұл жерде мен бармын. Мені жақсы көресіңдер ғой, да? Я, мен жақсы көремін. Мен. Ақтал саған ұнай ма? Конечно. Сен Мадленді тыңдайсың ба? Кімдер ол? Сұрақтарға мен жауап берейінші? Жоқ, Бүгін? Еркаш па? Ана менде көргенбіз, Қандай а? аймақта тұрасыз? маған айтып тұрсың ба? Жоқ. Қандай микрорайонда тұрасың? Еще аяғыма қандай размер керек деп сұрақ шеш. Сен инопланетянинсің бе? Жоқ, қалпақ. Сәлем жолдаш. Луки Травысы. Сәлем. Өскенде кім болғың келеді? Оны әлі көреміз. Сенде инста бар ма? Бар, бірақ оған мен кірмеймін. Терезеге мен подписчиктерімді жақсы көрем деп айта аласың ба? Мені подписчиктерім жақсы көремін. Индейский сериалдарды қарайсың ба? Шыныңды айт. Баяғыда да каляни, маляни, жими, ача-ачайына қарайтын едім. Келіндегі бір мода бар еді ғой Қазақстанда. Вообще, мен ескі сериал что-то маған бүртіп. Санчоны қашан ойлап таптың? Осы кезде. Мынау менің ең жақын досым. Серега. Мен оны Санчо деп атаймын. Кішкене кринжа жетіп жатырмын. Алдыңғы аптада таныстық.
сен Санчоны близняшка қылып шығардың да. Но по сути близняшка деп айтқан жоқсың да, просто досым деп шығардың да. Но все приняли его за близняшку да. Көзі ісіп. Тек қана жақсы дос емес, адал дос. Сен вообще кімсің? Наргиза нешедесің сен? Санчо шығар Наргиза. 13. Түресің бе? Жақында шығатын шығар. Маған сәлем жолда. Жан кезет сәлем. Нешедесің? Мен 13-темін. Нешінші класс? 7-ші класс. Басың бар ма? Әлі тұрғы басым. Привет. Қолың ше? Ну күшті кен мына интро. Жаз детка. Сыныптастар еді ғой. Күшті мына интро. Но интернет скачать алдым. Қой. Сәлем. Жаз басталды. Каникул, бассейн, теңіз, лагерь, қыздар. В общем, достар, қалдарыңыз қалай? Қазақ Осы айтырым. сен бұрында сол айтам, аузыңнан түспейтін не қыздар, сен қызбен жүрмедің ғой. Шырын бере көттім. Енді менде сендерге видео түсіруге уақыт көп болады. Бірақ мен ленивая жопа болмасам, көбісі уже каникулға шыққан шығар. Мысалға мен каникулға баяғыда шықтым. 22-ші мамыр. 22-ші мамыр. Бой. Бірақ кейбірі ұбт, экзамен, емтихан деген заттарды енді тапсырайын деп жатқан шығар. Бірақ маған қандай жұмыс бар оларға? Әйтеуір мен шықсам болды емес пе? Осы жазда мен сендерге не түсіремін? Бауырлық өлең бір көрсетемін бұл шығар. Мынау қараңыз, далада жатқан боқты соны үйге алып келдім. Егер осы видеода 1000-ға келсе, мен екінші бөлімін түсіремін. Ал давайте кеттік ал. Хоп. Ну, өзіңіз де білесіңдер ғой. Осы видеода мен жаздың плюсын, минусын айтатын боламын. Ең алдымен плюстарын айтып шығайын. Жаз бізге. Во-первых, Гуччи футболка это. Какой-то раритет. Бәрінде болған сияқты менде де болды Гуччи футболка. Брау. Болды ма сенде? Я. Ақ түр ма? Жоқ. Какой-то... Жоқ, құралда болды. Менде какой-то басқаша болды. Каникул сыйлайды. Болды. Просто каникул сыйлайды. Ал енді минустарды айтып шығайын. Сен далаға шықсаң, ысылайсың. Бір сөз бетқаны күйесің. Күн. Не? Әртүрше, салқындайды да бір. Мәш онда. Күн, қайтып оралшы. Жаз басталғанда қыс басталсын дейміз, қыс басталғанда жаз басталсын дейміз. Жиза. Бірақ осындай кезде күнде кондер көмектеседі. Супер кондер 228. Ысылағанда тондырады. Жазда бөлмейсіңдер. Әрі қарай кеттік. Масалар. Прям солай биткім келеді бар ғой. Маса. Не? Жоқ, тоқтай. Бірақ сол жастар сені қанша дейсе де, олар сені ешқайда кетпейді. Өйткені оларға сен емес, сенің қаның керек. А между прочим, оларға қан витамин. Бич. Тама, о, Беш. Слей болып түсі ғой, слей. Сенің қаның керек. А между прочим, оларға қан витамин. Бич. Әсіресе түнде. Масалар сауаламаса лайк. Үшінші минус бұл телеу. Үстің, аяғың, басың, нәскиін, қолтығың, в общем, бәрін жерін телейді. Сосын сен... Кешіріңіз. Сосын сенен жаман еш шығып тұрады. Енді осымен болған шығар. Бірақ маған мейлі жазда көп минус болса да. Чё за очки, ё-моё. Алиэкспресске. Қызбен қалай танысуға болады көрейік. Көрейік қызбен қалай танысады екен Нұрболат. Оған дейін менен бұрын кіммен танысыпты Көресің сен заклятый врагыңды. Кім ол? Көресің. В смысле заклятый враг? Менде заклятый враг. Күнде айта бересің, мен прямой эфирге кіріп жүр деп. Қайда заклятый враг, о мен подружкам деп. Бэд гайға мен парад жасадым ғой бұрында. Ал енді жарнама. Сен далада жүргенде өзіңді жалғыз болып сезесің бе? Сенің достарың баяғыдан бері қыздармен жүріп жүр ме? Онда біз деген саған көмектесе алмаймыз. Одан да бар сабақ оқы, қайдағы махаббат кішкентай болып алып өзі. Мен жасым 14-те ғой. Жап аузыңды. Дауысың өзгеріп отыр да, андай переходной возраст, андай уже трэш. Уже 14-те бала өсті, көз алдымызда өсті. Не, 14-те почему-то считал, типа, уже қыздармен жүрген деген сияқты. Қашыш жүрмедім деп. Хорошо со жүрмедім. Трэш. Так, мынауын болмайды ал.
Вот тут ты резко вырос, да? Қара прям резко. Мне кажется, бойын ұзарды уже тез өсіп кеткен сияқтысың уже. Анау видеоң 15-те да 15-те вот капец апгрейд. Жоқ, 15 емес. Жоқ, сен анау 15-те видеоң көрдік қой? Алло, Санчо, келіп кете аласың ба? Жақсы прикольчик. Санчо, сен қыздармен қалай танысу керек екенін білесің бе? Конечно. Әртүрлі әдістерді білемін. Өзің хотя бы бір қызбен жүріп көрдің бе? Жоқ. Бірақ менде опыт бар. Чё там қазір қызды сындырам ғой. Плащ етпейші. Айтайын деп отыр едім. Алло, қарындас, танысуға бола ма? Онда маған қалай қызбен танысу керек екенін айтты? Жүр онда. Ана жерге отыр. Ема монтажеска. Я так не умею. Ең бірінші ереже. Қыздар, блатной жігіттер жақсы көреді. Короче, қыздарға жесткий болып көріну керексің. Мачо да, мынандай, мынау деген сияқты. Сасып кеткен күлдір ғой. Блатной. Ё-моё, қыз жүр ғой маяқта. Сыңыр алып. Сен менің қызым боласың, а? Окей. Анауға ауада тұрады. Сен менің қызым боласың, а? Окей, ол ереже дұрыс шықпаса, келесі ереже. Күнде оларға прикол ұстап, ударларына шыдап жүр. Бір юбка, бір үсте хотя бір кофточка кию жоқ ба, типа басында парик болса қыз дейтін сөз бе? Еще бұтын ашып отыр ма ғой. Короче, сознана, поднял, обнял, заплакал дейді. Келесі ереже. Подкаблук болма. Жігіт қыздың айтқан емес, қыз жігіттің айтқан. Қалай жалпы уроктар жақсы ба? Мне кажется, сен осы уроктарға қазір не соответствуешь. Мне кажется, жизнь тебя обернула. Құда берейік. Санчо! Өзің түспін. Пачи! Адамдар сен жарым деп ойлауым бар да. Мен әдей таңертең шықтым ғой. Гений. Сенде неге қыз жоқ екенін енді түсіндім. Жігіт деген қыз баланы сыйлап, бағалап, сүю керек. Сен айтқан советтер маған керек емес сияқты. Жапша өзіңді. Өзі кішкентай болып не дейді? Мен 14-темін. Сені, кстати. Да, қайырлап ет қараймыз ба? Мұнда әдемісің прям. Красавчиксың. Крашсың ғой, сынам ғой. Ол мияқта жизалар көрсем мен тек. Бәрі ма? Әр таң осындай. Уже апгрейд өсіп кеткен. Кавер пальцы ұстамайсың ба? Уже бойы өскен, уже красавчик болып кетті ғой, қарашы. Қайырлы таң. Тоже на Алиэкспрессе заказала. Алматыдан алдым. Кофе или ұйықтау? Мына кезде мен цветокормен эксперимент жасап отырмын. Күннің нұры менің әп-әдемі бетіме түсіп жатыр. Қандай керемет сезім. Мал анау зака аузыңды жап. Мен кадрдың ар жағында отырып алып отта отсың. Қайырлы. Міне, бұздың сен кесірінің. Пичарым. Қайырлы әбет. Мен айтамын ғой всегда қайырлы әбет деп, екеуміз бұрыннан законнектились, да, значит? Сен де айтасың ба қайырлы? Бұрыннан айтамын мен қайырлы әбет деп. Ешкім айтпайтын, бәрі ұржат ететін, сол қайырлы әбет дейтінге. Екеуміз бұрыннан коннект Менікі наоборот өтпейтін, менде өтпейтін, наоборот қайырлы мен әбет. бәрі қайырлы әбет деп, как давайындар покандар алып күледі ғой, солай сияқты. Не грусти.
Я в будущем буду с тобой. Давай. Включите меня шутама. Мама! Это было жестко. Криво. Фу, саса ертең осындай так будильник қою керек. Егер жақын жерге қойсам, мен ұйқылы болып түсіндіремін ғой. Сондықтан да мына жерге қойын. Осы жерде мен точно түсіндіре алмаймын. Әр таң осындай. Қазір де солай сияқты бар ғой. Әр таң осындай. Қазір сағат неше? Про что это? Заман уже бұрынғыдай емес. Заман уже бұрын. Пока. Пока.